Семейде алтын рудасын ұрлаумен айналысқан қылмыстық топ мүшелері құрықталды. Мұндай ақпарат әлеуметтік желілерде тарады. Ішкі істер министрлігі ресми ақпарат беруге асықпай отыр. Өйткені шул іспен өзге де құқық қорғау органдары бірлесе шұғылданып жатқан көрінеді. Семейдегі тілшіміз Ержан Жақып қолда бар мәліметтермен бөліспек. Ержан, қайырлы кеш, сіз эфирдесіз. Я Армангул, ақпараттың таңертеңнен бері әлеуметтік желіде, оның ішінде WhatsApp желісі арқылы тарап жатқандығы рас. Оған сүйенетін болса, қалада біраз уақыттан бері Алел қаржы инвестициялық компаниясына қарасты Суздаль кен орнынан алтын рудасын ұрлап жүрген топ қолға түскен. Олар ай сайын 20 келіден астам ақшаға шаққанда 400 миллион теңге тұратын кенді қолды қылып отырған. Ержан, қазір жергілікті құқық қорғау органдары қандай да бір мәліметтерді берді ме? Жоқ, Армангүл, әзірге жергілікті полиция басқармасы мен прокуратура өкілдері ресми мәлімет беруге дайын емес екендіктерін жеткізді. Оған себеп те бар сияқты, өйткені бұл атышулы іске жергілікті полицияның лауазымды қызметкерлері, бөлім басшылары қатысы болуы мүмкін. Өйткені тарап жатқан мәліметте олардың кейбіреуінің аттары тіпті фото суреттеріне дейін жарияланған. Осыған байланысты Нұр Сұлтан қаласынан 150-ден астам жедел топ өкілдері келіп, қалада 11 мекен жай бойынша тінту жұмыстарын жүргізген. Тағы да айта кетеміз, бұл әзірге бейресми ақпарат, сондықтан құзырлы органдардан ресми мәлімет күтетін боламыз. Армангүл, менің айтарым осы. Рахмет, Ержан.